жапонияда 88 жастағы ер адам 56 алты жылын түрмеде өткізген қария бақтыда ең ұзақ отырған адам оған 1966 жылы тұтас бір отбасыны өлтірді деген айып тағылған өткен тәулікте сот ивао хакамаданы ақтап шығарды Өткені бол жалған болып шықты осы және өзге де жаңалықтар жер жаһан айдарында қайырлы кеш көрермен мен аружан задабек айдарды бастаймыз ақш пен жапонияда өлім жазасы әлі де қолданылады күншығыс елінде бұл дарға асу арқылы орындалады сотталғандарға үкімді орындау туралы бірнеше сағат бұрын ғана хабарлайды екен жапониялық ивао Хакамада да осы сәтті ең ұзақ күткен жазаланушы қария өлетін күнін ойлай ойлай психологиялық ауруға шалдыққан 88 жасқа келгенде оны сот жазықсыз деп танып бостандыққа жіберді олар қанша сотқа шағымданған оған тағылған айыптының жалған екенін дәлелдегісі келді ивао хакамаданы бастығын оның әйелі мен екі баласын өлтірді деп өлім жазасына кеспек болды ақбөкендерді құтқару жөніндегі қазақстандық жоба ханзаданың халықаралық сыйлығына қатысады бұл ақпарат оның Instagram парақшасында жарияланды бейнежазбада он бес финалист көрсетілген олардың арасында алтын дала қазақстандық табиғатты қорғау жобасы бар will show you how it modern technologies local knowledge and global partnership ғалымдар алғаш рет жерге өте ұқсас планета тапты ол жерден 25 маң қашықта орналасқан дейді бұның қауіпті не қауіпсіз екенін дөп басып айту қиын бірі осыдан кейін тіршілік толығымен жойылуы мүмкін десе енді бірі керсінше пайдасы көбекенін екенін айтады біз жердегі тіршілік күннің қызыл алыпқа айналуынан аман қалу қалмауын әлі білмейміз бірақ енді планетаны эволюцияның осы кезеңінде жұлдыз жұтып қоймайтынына сенімдіміз біз ашқан планеталар жүйесі жерге өте ұқсас қаламшардың өз жұлдызы қызыл алып айналуынан аман қалғанының айқын мысалы өзге де жаңалықтар еуропа елдерінде дәрі қора азайды францияда баса ауырып балтырсыздағандар өзіне қажетті дәрі дәрмек таппай сенделіп жүр тапшылық францияда ғана емес германияда да сезіледі әсіресе кейінгі 10 жылда қатерлі сікке антибиотиктер, қарсы антибиотиктер жүрек қан тамырлар ауруына қарсы сондай ақ көзге тамызатын сұйық дәрілерге сұраныс күрт артқан мендегі ақпарат осы әлем тыныш болсын келесі аптада жүздескенше